Сәлеметсіңдер ме, оқушылар! Бүгінгі сабақтың тақырыбы: Әлібек — әдепті бала. Жаңа сөздер: әдепті, әдепсіз, алғыс айту, мінез, келесі, міну, әдет, тілазар. Жаңа сөздерді сөздікке жазып алыңдар. Оқылым тапсырмасы. Екінші тапсырма, 43-бет. Мәтінді оқы. Әлібек пен Марат киноға барды. Үйлеріне автобуспен қайтты. Келесі аялдамадан автобусқа әжей мінді. Марат орын бермеді. Әлібек орнынан тұрып: «Әже, мына жерге отырыңыз», — деді. Әжей Әлібекке: «Өркенің өссін, балам, әдепті бала екенсің», — деп алғыс айтты. Оқылым тапсырмасына байланысты дескриптор кестесі. Мәтінді оқиды, 1 балл. Мәтінді оқу барысында орфоэпиялық нормаларды сақтайды, 1 балл. Жазылым тапсырмасы, төртінші тапсырма, 44-бет. Тиісті қосымшаларды жалғап жаз. Әлібек пен Марат кино, қосымшаны жалғап жазамыз. Дәл осылайша жақшаның ішіндегі қосымшаларды сөзге байланысты дұрыс жалғап жазамыз. Жазылым тапсырмасына байланысты дескриптор кестесі. Тиісті қосымшаларды жалғайды, 2 балл. Бірінші сөйлемге, екінші сөйлемге, үшінші сөйлемге, төртінші сөйлемдерге қосымшаны дұрыс жалғайды. Әр дұрыс жалғалған сөйлемде қосымшаларға бір-бір балдан берілетін болады. Сөздерді жазу барысында орфографиялық нормаларды сақтайды, 2 балл. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар, оқушылар!